Жақсылық істеп жарысайық. Кеген ауылында еріктілердің ұйымдастыруымен осындай акция өтті. Акцияда қатысушылар жалғыз баста қарияларға барды. Үй шаруасына көмектесіп, азық-түлік апарды. Осылайша ардагерлеріне құрмет көрсетіп, мейірімге бөледі. Нағия жей үшін бүгін ерекше күн. Еріктілердің келуімен үйі абыр-сабыр болып, жай күнгі тыныштығын жоғалтқан. Бірі сөрелердегі шаңды сүртсе, бірі үй сыпырып жүр. Басқасы маңайдағы қарды күреді. Акция аясында дәрігерлер де келіп, қал жағдайын білді. Мейірімге бөленген апа қобалжыды ма, әйтеуір қанғысымы жоғары болды. Апа, сіздің давлениеңіз бүгін 160-80 болды. Ертең таңертеңге анализ тапсырып, ем қабылдаймын. 70 талқымдаған Нағия Әлғожаева 15 жыл бұрын жолдасынан айрылып, сонан бері жалғыздың күйін кешіп келеді. Қазірде әл-ауқаты кетіп, үй шаруасын өз істей алмайды. Еріктілерді бастап келген аймақ әкімі де керек жарақтарын сұрап, бұзылған үй шатырын жөндеп беруге уәде етті. Қара жастарынан және мектеп жастарынан құралған жастар тобы. Мен осылай көрсетіп тұрамыз, көмегіміз аямаймыз. Бүгінгі келіп отырмыз, мысалы, отын жарып, қарын күліп, яғни бұл мен қолған өзімнің қолымнан келетін іс болғандықтан, яғни осындай көмекке зәру кісілерге өз көмегімді осылай тегістем деген ойдамын. Жалпы ауданда 200-ге тарта ерікті бар. Олар бірнеше жобаны жүзеге асырады. Яғни әлеуметтік осал топтарға, көпбалалы жанұяларға, мүгедек жандарға әрдайым қайырымдылық жасап, оларға қолдау білдіріп келеді. Еріктілер ол жаны таза адамдар, олар еліміздің шынайы патриоты. Азаматтық ұстанымдар арқылы мемлекетіміз дами түседі. 2020 жылы еріктілер жылы аясында біз бірнеше жобаны қолға аламыз. Ерікті жастардың ұйымдастыруымен түрлі әлеуметтік іс-шаралар жүзеге асырылады. Оқыту курстарын ұйымдастырамыз. Сонымен қатар еріктілер жылының жаңағы 7 бағыты бар. 7 бағыты бойынша жұмыстар жүзеге асырылады. Жалпы Кеген аудандық еріктілер жасағы жыл бойы 70-ке тарта іс-шараны өткізуді жоспарлауда. Алда аға буыннан құралған аймақтағы волонтерлар көпбалалы отбасыларға баспана сыйлауды көздеп отыр. Әмина Құдайберген, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы.